Ғалым басына бірдеңе киіп компьютердан бір тетікті басып қалғанда, басына киген аспапта орналасқан ине көзіне қадалып, өзінің санасын компьютерға көбейтіп алады. Себебі Ғалымбек деген бұл ғалым алдыңғы жолғы қатынас шырғалаңнан өлген әйел мен екі баласын клондап алу үшін тәжірибеханадан қатысты аспаптарды ұрлап кеткендіктен, оның бұл ұрлығы қожайынға байқалып қалған еді. Сондықтан Ғалымбек өзіне бірер қауіп төнсе, компьютердағы санасы арқылы өзін қайта клондап алмақ болған екен де, неден алаңдасаң сол келеді дегендей, бір күні бастығы оны іздеп келіп, тәжірибеханадан аспап ұрлап отбасындағыларды клондап тірілдіріп алдысың. Сенің бұл әрекетің заңға қайшы. Егер жауапкершіліктен құтылғың келсе, тәжірибе санды мәліметін маған бер деп, Ғалымбектің қолындағы санды мәлімет сақталған аспапқа таласқанда, Ғалымбек оның білегіне бір өкіл тығасыла, бір ұрып талдырып, дереу отбасындағыларын ертіп алыстарға қашып кетпек болғанымен, қожайынның қолшоқпарлары соңдарынан түсіп, қалай қашса да тауып ала бергендіктен, Ғалымбек әсілі бұлар біздің денемізге ізғуалау аспабын орнатып тастаған ұқсайды деп ойлаумен бірге, бір көшеде қуғыншыларды артта қалдырып, әйелінің тәжірибеханасына келіп, амалдап денелеріндегі ізғуалау аспабын жоғалтуға кірісіп еді, қожайынның қолшоқпарлары да жетіп, қайта Ғалымбек олар тәжірибеханаға кіруден бұрын ізғуалау аспаптарының сигналын сәтті түрде жоғалтып, қашып кетеді. Ал фильмнің толық қазақша нұсқасын сол жақ аяқ жақтағы жалғанымды басып, шалқар кескен деталын түсіріп алып көрсеңіз болады. Фильмнің аты «Клон адам». Осылайдан қашқан Ғалымбектер бір кемежайға келіп, кемемен қашып кетпек болып тұрғанда, атаманның қолшоқпарлары жетіп келіп, барлығын тұтқындап алады. Әсілі олардың кемежайға келгенін Ғалымбектің досы бастығын әшкерелеген болып, бастығы оны пайдаланып болғандықтан Нақмайдың да атып өлтіріп, Нәганның үшін енді Ғалымбекке қаратып, егер тәжірибе санды мәліметін бермесең, осы жерде барлығың өлесің деп құқай көрсеткендіктен, Ғалымбек оған мақұл болып, тәжірибе аспабын біраз шұқылап, санды мәліметтерді бірдеңеге көшіріп бастығының қолына ұстатып еді, бірақ бастығы оларды қоя бергісі келмей тұрғанда, бастығының осылай істейтінін алдын ала сезген Ғалымбек бағана аспапты шұқылағанда, өзінің алдыңғы жолғы көбейткен санасында бір темір адамға жүктеп үлгерген болып, жөпелдемеде Ғалымбектің санасы бар клон қыл темір кіріп келіп еді, қол шоқпарлар оған қарата оқ шығарғанымен, оны жайрата алмай, темір адам тіке келіп, бастықты бір өпшіріп жібергенде, орайды пайдаланған Ғалымбек әйел бала шағасын ертіп сыртқа қашып кетеді. Кейін темір клон адам серіктіктің қожайынына айналып, ал көне қожайынның миы тазаланып, серіктіктің екінші қолы болып, Ғалымбекте кіші қызын клондап тірілдіріп алады.